Енді қоғамды алаңдататын қазір басқа спорт түрлерін тоқтамас бұрын сол негізгі 4 бағыт бойынша тоқталайық. Қоғамды өте қатты алаңдататын ол баскетбол, хоккей, футбол және велокоманда. Бірақ үнемі бір жарқыратып жеңіс көрсетіп отқанын мүлдем көрмейміз баскетболшыларымыздың. Баскетболшылар туралы естімейміз. Бірақ әйтеуір былай сырттай бір қараған кезде көрініп тұр қомақты қаражат бөлініп жатқан. Бірақ нәтиже жоқ. Ұлттық құрамаға да қарайтын болсақ баскетболдың. Менің білуімше Барыстың бюджет енді өте қомақты, халық арасында бар. Ең көп табатын ол хоккейшілер деген сияқты. Велокоманда жылдың басында бір шу шықты. Олимпиаданың чемпионы Винокуровты сол жердегі басшылық қызметтен алып тастады деді. Ел шулады, өзіңіз білесіз. Бірақ қайтадан келді, футбол. Сіз келгелі біраз өздеріңіз басқаратын спорт түрлерінде ауыс-түйістер өте көп болды. Жаңа қызметкерлер келіп жатыр, жаңа өзгерістер, жаңа көзқарас, жаңа азаматтар келіп жатыр. Футбол Астана ғой енді. Астана туралы. Енді Астананың дауы көп, жыры көп. Ну, я думаю о нашем футболе, да и вообще о футболе в целом. Любой может говорит и знает пути, как стать там чемпионом мира, выиграть там Лигу чемпионов. Армысыздар, құрметті достар. Мінекей 2021 жылда аяғына келіп жетті. 2021-ді біз бүгін қорытындылаймыз деп шештік. Қорытынды тақырыпқа ерекше спикер келіп отыр. Өйткені өздеріңіз жақсы білесіздер, соңғы осы 1-2 жылдың көлемінде біздің Қазақстанның спорт нарығында жаңа есім пайда болды. Спорт қоры деген. Оны біздің YouTube каналдан да байқап жүрсіздер. Сол спорт қорының басшысы бүгін бізде подкастта. Өте қызық, ерекше. Біз үшін де Асхат Рашидұлы Сембек мырза, қош келдіңіз. Ассалаумалейкум. Енді Асхат десек, Асхат мырза десек те болады, Асеке десек те болады. Асхат бола береді. Асхат мырза, Асхат мырза, көрген өте қуаныштымын. Келісім бергеніңізге бірінші кезекте. Сұрақ көп, сұрақ өте көп. Бірінші кезекте бұл спорт қоры деген тақырыптан бастайықшы. Бұрын соңды спорт қоры деген біз білмейтінбіз. Осы 1-2 жылдың көлемінде пайда болды негізі. Кеңінен жарнамалана бастады. Бұл спорт қоры деген қандай ұйым? Білеміз, яғни спорт саласындағы бағыттарды қаржыландырады. Бұл мемлекеттік ұйым ба, қаражатты қай жерден алады? Осы жөнінен кішігірім айтып өтсеңіз, көрерменге түсінікті болу үшін. Рахмет, Нұреке. Орысша айтсам. Әрине. Спорт қоры последний, вы правильно сказали, год-два стал такой более известным. На самом деле фонд существует более 10 лет в этом году, юбилейный год. Да, видите, я думаю, просто на новый такой узнаваемый уровень фонд вышел тогда, как стал единым оператором по распределению внебюджетных средств. Это вот года 1,5, как мы работаем, и, соответственно, новые стандарты задали, мы охватываем, мы финансируем. В этом году профинансировали 63 организации, являемся учредителями 4 клубов, поэтому, тут как хочешь, не хочешь, все равно будешь узнаваем, видим в этой сфере. И поэтому, наверное, людям уже узнаваем стало бренд, не то чтобы бренд, а как лого спорткора. Я көріп отырмыз, Фируза Шариповадан кеше бокста көрдік, Даниярдан көрдік, Елеусіновтің, және біраз баскетболда, хоккейде жүр. Тағысын әуесқой спорт түрлерінде де біз өте көп көріп жүрміз. Әуесқойда мы особенно в этом году, в сравнении с 2021 годом, в 11 раз увеличили финансирование проектов массового спорта. И поэтому, я думаю, в любительском, в массовом спорте лого оно сейчас присутствует. Ол туралы кейін ораламыз. Жалпы спорт қоры біз нақтылау үшін бұл мемлекеттің қаражат қайдан түседі? Сонда мысалы біз бұрын білетінбіз, көрерменшімен сұрап жатырмын. Мысалы бұрын Самұрық Қазына деген сияқты ұйымдар болатын, логотиптер. Қазірде бар, основной спонсор это спорт қорының основной спонсоры. Как благотворитель это Самұрық Қазына, фонд национального благосостояния, это основной такой донор наших профессиональных 4 клубов, которые спонсируют. Также у нас есть поступление от оператора лотерейной деятельности, который... Вот. И в принципе, есть в этом году мы впервые у нас и велокоманду Астана Казахстан Тим, который сейчас будет называться, и другие источники появились в виде спонсоров, не только Самрук. Жақсы. Енді кішігірім спорт қоры туралы ақпаратты білдіңіз. Бағана Асхат Рашидұлы айтып жатыр, соңғы 1,5 жылда кеңінен танымал бола бастады деп. Сіз өзіңіз сол қызметке қашан келдіңіз? 1,5 года назад.
яғни сіз менеджер болып тұрсыз ғой, жақсы маркетингтік қадамдар жасайтын, содан бастап біз біле бастадық. Демек бұл енді жұмыстың алға басуы ғой, жұмысты таратуы. Бірінші кезекте спорт қоры туралы кішігірім ақпарат алдық, оған ораламыз. Енді Асхат Рашидұлы деген кім? Мысалы, бізде спорт деген кезде Астана велокомандасы деген кезде бізде Винокуров елестейді. Анау бокс деп жатқан кезде кезіндегі анау кәсіпқой біздің бокс бұл жерде Артаевты елестетіп жүретінбіз. Спорт қор деген кезде соңғы кездер сізді көп көреміз, сұхбаттардан көп көреміз, көптеген спорттық шаралар спорт қорына өзіңіз барып марапаттау рәсімдеріне қатысасыз, алғыс сөздерін айтып жатасыз. Асхат Рашидұлы кім, қай жақтың тумасы, бұл бағытта қалай келді, осы жұмыстың алдында бұрын қайда болды? Ну, да, вы говорите, вот видите меня на разных мероприятиях, 63 проекта, 63 организации, вот по итогу 2021 года, буквально вчера подвели итоги. Там хочешь, не хочешь, будешь где-то, всегда будешь мелькать и светиться. А сам я, считаю, для спорта я не чужой человек. Футболшы деп естідім. Да, футбол играл с детства, играл до уровня первой лиги, дубль, фарм-клубы в 2006 году. Громко будет сказать, но закончил с футболом и начал свою трудовую деятельность. И с 2009 года работаю в спорте, разные должности занимал. И в основном все в системе Министерства спорта, и азиатские игры, и комитет спорта, заместителем председателя был, и, соответственно, Федерация легкой атлетики, очень большое внимание. И так работаю, до сих пор являюсь в структуре этой федерации, поэтому я думаю, в спорте я не чужой человек, и последние 1,5 года спорт қоры сейчас. Бірте-бірте көтерілім дейсіз осылай. Бірте-бірте қадамдар бастыңыз осы жерге. Да, это в принципе, просто работаю, выполняю свою, постараюсь профессионально выполнять свою работу. Футбол не үшін қойып кеттіңіз? Травма? Громко сказал бы травма, наверное, не было таких талантов, чтобы играть на серьезном уровне. Была мечта. Бірінші адам біздің футболшылардан үнемі сұрайсың ғой. Неге футбол қойып кеттің деген кезде таланта не хватило деп ешкім айтпайды. Травма болды дейді, таныс адамдар болған жоқ дейді. Бірінші адам футболдағы талант жетпеді. Я могу сейчас говорить, конечно, травмы не давали, объективно если смотреть. Если бы играл на более высоком уровне, я думаю, ничто бы не помешало, ни нехватка знакомых, ни чего-то еще. Павлодардың тумасысыз, Қостанайлық Тоболда ойнадыңыз. Родился в Павлодаре, да. В Тоболе играл в дубле. Последний сезон, такая раньше система была, дубль, это 2002 год. Последний сезон для дубля в 2002 году был, я играл тогда, мы с основой на все выезды, все ездили, и свидетелем таким прямым был, когда Тобол впервые стал чемпионом. Бронзовым, да. Да, на пьедестал вошел в истории суверенного Казахстана. 2002 год был. Жақсы, Асхат Рашидұлының қысқа нұсқа білдік кім екенін, спорт саласындағы менеджер. Болашақпен оқыған жоқсыз ба? Жоқ. Жақсы. Учился в менеджмент в спорте в Москва-Российской Федерации. Жақсы. Ал енді спорт қорын аралайық. Спорт қоры 10 жыл болып деп жатсыз, өмір сүріп келе жатқаны 1,5 жыл көлемінде жаңа бір қадамдар бастады. Сіз келдіңіз, қазіргі таңда, енді білесіз, 63 бағыт бойынша жұмыс істейін бедіңіздер ма? 63 получатель благотворительной помощи, 63. 21 год. Жақсы. Мы существенно увеличили Қаншаға көтерілді? Қаншадан қаншаға көтерілді? Мысалы, оға дейін неше еді сома, қазір нешеге дейін көтерілді? Сумма осталась в принципе та же самая, буквально на небольшой процент повысился в сравнении с 2020 годом, но проектов увеличилось мы просто уделили такое, я считаю, должное внимание проектам массового спорта. И если в прошлом году было 30, могу плюс-минус ошибиться, 33-34 организаций кооперативных, то в этом году 63, не считая клубов. Жақсы. Қасым-Жомарт Кемелұлы мырза биыл бұқаралық спортты көтерейік, қолдайық дегеннен кейін сіздер сол арттырған сияқтысыздар ғой массовый спортқа деген қолдау. Да, это безусловно выполнять политику, государственную политику в области спорта, это наша обязанность. Неше пайызға көтерілді бұқаралық спорттағы қолдау? Пайыз сейчас в 11 раз, скажу так. В 11 раз, если финансово сказать, в 11 раз в сравнении с 2020 годом. Это колоссально. Оның ішінде қандай спорттың түрлері бар, қандай ұйымдар бар? Это лига любителей футбола, тысячи людей объединяют. Есть если простыми словами говорить, кружки, которые развивают детский и юношеский спорт, гимнастику, виды борьбы, инвентарь, покупка, такие забеги,
Ну, все, что связано с массовостью. Большое внимание уделили национальным видам спорта, этноспорт, казак күрес. Ұлттық спорт түрлеріне Улттық де. спорт түрлері это очень такая идентификация нации, я считаю, и поэтому у нас не то, что поэтому я считаю, а в принципе то, что Сіздер қолдауды қалай өздеріңіз бақылап, мониторинг жасайсыздар ма, әлде әрқайсысы сондай ұйымдардан, кружоктардан, лигалардан ұсыныстар қабылдайсыздар ма? ұсыныстар қабылдаймыз. Это, в принципе, все у нас открыто написано на сайте организации. Есть утвержденные правила, утвержденные, там, в принципе, все просто, и любой может обращаться, но, конечно, всех удовлетворить невозможно, ввиду там, ну, мягко скажем, там, нехватки там возможностей, когда там, вот мы 63 организации оказали содействие в этом году, а рассмотрели 120 чем-то заявок. То есть, ну, хотим, конечно, всех хотим удовлетворить, но там всех цветков в поле не соберешь, поэтому максимально, что можем, оказываем содействие. Жақсы. Енді қоғамды алаңдататын, қазір басқа спорт түрлерін тоқтамас бұрын, сол негізгі 4 бағыт бойынша тоқталайық. Қоғамды өте қатты алаңдататын ол баскетбол, хоккей, футбол және велокоманда. Енді Асхат Рашидұлы, біздің қоғамда бір стереотип бар. Осы баскетбол дегеніміз, ол біздің қазақтың спорттың түрі емес. Баскетбол деп біреу ойнап жатыр ма осы? Бірақ біз Қазспортты қоссақ, үнемі трансляция болып жатады. Баскетбол ойнап жатады. Тамаша үлкен аренада, Астана деген ВТБ лигасында ойнап жатады. Ресей, ТМД елдердің лигасы, Ресейдің лигасы ғой. Да, межнациональная лига, можно сказать так. Бірақ үнемі бір жарқыратып жеңіс көрсетіп отқанын мүлдем көрмейміз баскетболшыларымыздың. Баскетболшылар туралы естімейміз. Бірақ әйтеуір сырттай бір қараған кезде көрініп тұр қомақты қаражат бөлініп жатқан. Бірақ нәтиже жоқ. Ұлттық құрамаға да қарайтын болсақ баскетболдың, ол да мәз емес. Біз Олимпиадада ойнағанын біздің баскетболшылар немесе бір Европа, Азия чемпионаттарына топ жарғанын байқамаймыз. Астана баскетбол командасында да шыны керек қараймыз, қара нәсілді азаматтар жүреді, американдықтар ойнап жатады, шетелдік легионерлер бар, өзіміз. Бірақ нәтиже жоқ. Неге деп ойлайсыз ол? Әлде спорт қоры тиісті деңгейде қаржыландырмай ма? Әлде спорт қоры қаражат, негізгі қаражат сіздер бөлесіздер ғой баскетболға, иә? Да, мы являемся учредителями этого клуба вот с этого года, с 2021 года, да. Қазір нәтижесі қандай перспективалар көріп тұрсыздар баскетболдан? Оларға тапсырма қойдыңыздар ма? Конечно, но если так, чтобы сказать, почему там есть результат или нет, нужно в комплексе посмотреть. Клуб существует, да, вы сказали, это там не наш национальный вид спорта, нету традиций, но тем не менее, в принципе, я думаю, если к советское время уходить, там и у нас великолепные, великие были баскетболисты, но в целом, да, по игровым видам спорта у нас, ну, скажем так, есть куда стремиться и что развивать. Баскетбольный клуб, он участвует уже там около 10 лет, наверное, сейчас точно. Бір дүркірегенін көрмедік там, мысалы, баскетбол. Ну, сложно на самом деле, чтобы там выиграть лигу ВТБ, либо там пройти куда-то слишком высоко. Тем не менее, ну, этот клуб, я считаю, развивает, по крайней мере, способствует приходу там занимающихся в баскетбол. Можно, наверное, это делать еще лучше, как-то создать атмосферу, развивать этот спорт. Но то, что у нас есть такой клуб, и который участвует в межнациональной лиге, ну, это уже неплохо. Это имиджевый проект? Әлде кәдімгі баскетболдан Қазақстанның амбициясын көрсететін спорт түрі ма? Я думаю, вот второе, то, что вы сказали, мы постараемся это сделать именно для того, чтобы он стал таким ориентиром, задать какие-то показатели, чтобы вывести этот вид спорта. Вот в этом году вот, мы стали с середины этого года учредителями. Открылась академия при клубе, она вот на велотреке расположена. Ашылды, Ашылды, там 170 детей занимается. То есть есть ряд показателей, по которым нам, ну, вы правы, нужно подтягиваться. Қазақстан бойынша бұл баскетболды дамыту бағдарламасы бар ма? Сіз хабардарсыз ба? Жалпы Қазақстан бойынша өйткені біз білеміз, біздің климат, өзіңіз білесіз, кейбір аймақтарда, мысалы солтүстікте, шығыста жаз аз, көбіне көп спорт залдың ішінде өтеді. Да. Сондықтан сол аймақтарда мысалы баскетбол ойнайтын сөзсіз волейбол, футзалмен қатар, иә? Да, 100%. Но что говорить о программе развития баскетбола, что-то еще, ну, я просто некомпетентен. У нас организация, да, показывает там содействие, и там мы своим клубом заняты. Асеке, енді сіз бастықсыз ғой, енді сіз негізінен қолдап отырсыздар, кішкене баскетболды қолдау керек сияқты. Баскетболды кішкене бір қысып қою керек па, әлде бір нәтиже күттіру керек па, білмеймін. Өйткені шыны керек, мен біздің спорттық арналардан көрген кезде енді бәрі көріп тұрған сияқты. Инфраструктура тұр, баскетбол аренасында тамаша трансляция бар, киімдер жұпыны емес, әдемі, ойыншылардың көздерінен көрсең көңілі тоқ сияқты.
бірақ нәтиже жоқ та бір біз Қазақстанда жалғыз команда да бүкіл сборный десек те болады ғой бұл енді, иә? Да, это базовый клуб сборной, но нәтиже, конечно, я говорю, есть куда стремиться, но выиграть Лигу ВТБ, там просто несопоставимые бюджеты у баскетбольного клуба, там и у ЦСКА Москва, либо там еще. Да, совсем разные бюджеты. Согласен, есть куда стремиться, ну и есть чем гордиться, то, что существует такой клуб. Мы представлены в межнациональной лиге, у нас проявляется интерес к баскетболу. Әйтпесе бізде андайлар бар ғой, баскетбол не керек, жауып тастау керек. Біздің қазақтікі сол ғой, нәтиже жоқ па? Жауып тастаңдар. Сондықтан. Ну почему результата нет? Результат, конечно, если смотреть, все хотят быть чемпионами. Это, наверное, классно, чтобы все всегда были чемпионами, либо были на пьедестале. Но не только это же результат. Результат это, в принципе, в развитии там вида спорта, игровые виды спорта. Это очень интересно. Это культура целая. Сейчас, тем более, баскетбол, это есть олимпийский вид, это 3×3, там, стритбол. Там простор для работы огромный на самом деле, и очень интересный вид спорта. Енді сіздердің қолдауларыңыз баскетболдың дамуына импульс береді деп ойлаймыз. Приложим, Нуриге приложим все возможные усилия, чтобы так и было. Екінші спорт түрі бұл хоккей. Не түрі, не вид, а вот клуб. Да, есть у нас бар, хоккей, барыс. У нас 4 клуба, да, вот. И барыс у нас. Мысалы барыстың да жағдайы шыны керек кішкене баскетболға ұқсайды. Мен кішкене басында проблемалардан бастады, ойлап қоймаңыз, басынан бастап не болып жатыр, баскетболдан бастады ғой деп ше. Артынша қазір жетістікте де бар спорт түрлері бар. Мысалы барысты алайық, тамаша барыс арена бар, енді түсінікті, иә, салынған. Бізде барыс хоккейді жақсы көрмейді емес, халық жақсы көреді, әсіресе осы солтүстік шығыс аймақтарда, қысы қалың аймақтарда. Хоккей өзінің дәстүрлі мектебі бар. Академиялар емес, кәдімгі кружоктар, үйірмелер бар, ойнап жатады. Менің білуімше, барыстың бюджет енді өте қомақты, халық арасында бар. Ең көп табатын ол хоккейшілер деген сияқты. Өйткені ойындар көп, табыстар да көп, алатын гонорарлар да көп. Кейде бізде ел арасында шу болып кетті, бір кездер бір шетелдік хоккейшілердің айлықтары шығып кетіп қоғамға ел шулады. Өзіңіз де байқаған шығарсыз, оны білесіз. Бірақ енді барысты мен соңғы 2 жылда байқап жүрмін, плей-оффқа өтсе қуанатын болдық. Ну, конечно, выйти в плей-офф КХЛ это задача минимум, сверхзадача это, конечно, выходить еще выше. Но хоккейный клуб Барыс без, наверное, преувеличения, можно сказать, это спортивный бренд республики. Это безусловно, то есть клуб не только там получает средства, там, спонсорские средства от нашего фонда, но и зарабатывает большие деньги, и вкладывает, и развивает инфраструктуру, и приток занимающихся хоккеем, если вы, я уверен, вы очень рано встаете, как и я тоже, и видите то, что сколько детей идут в школы с такими огромными сумками, заниматься хоккеем. Вот это и есть результат же, это безусловный такой показатель, то, что этот проект, он не просто проект, а это целое движение, которое стало. И сколько у нас просто профессиональной академии в Барыс, там 700 детей занимается, а отдельных частных школ сколько открывается. Какое внимание, это гордость за клуб, за город, за страну. И сборная достойно представляла на прошедшем чемпионате мира, вот в этом году, вы, наверное, помните. Бұл жерде мен айтып отқаным, біз енді хоккей деген кезде ұлттық құраманың жетістік жоқ емес, бар. Әйтеуір әлем чемпионатында А да ойнайды, кейде Б да ойнап жатады. Олимпиадаға да бір әрекеттер жасайды. Өте қуанышты. Барысты ел біледі. Бірақ біз енді ойлаймыз оны, арена салғаннан кейін бұл бір үлкен амбициозный проект қой. Біз енді бокста үйреніп қойғанбыз ғой, боксымызда басқа спорт түрлеріне көш бастап жүргенге. Велокоманданың өзінде де мысалы көш бастағанға үйреніп қалғанбыз, бізді үйретіп тастаған соған. 100% привыкли, да. Подиум, грант брать, многоднев. И біз хоккейді көреміз, арена бар, халық мысалы, біз басшылардың өзі хоккейді жақсы көреді бізде. Қолдауы да үлкен, мен сеземін оны, білеміз, қараймыз. Жанкүйерлер де көп, арена тамаша, инфраструктура бар, КХЛ-да ойнап жатыр. Біз ақ барыспен салыстырамыз, оларда да барыс қой. Енді татар бауырларымыз, енді білесіздер, ағайындарымыз, ол ақ барыс, оларда да сол бренд қой, национальный олар. Конечно. Қанша жылдан келе жатқан. Екеуміздің сомамыз жер мен көк дей ма сонда? Я не могу сказать, какая в Акбарсе, какой бюджет. Надо в этом году посмотреть, там, если публикуется у Акбарса. Я не могу сопоставить. Ну, Акбарс, да, это такой клуб, который с 90-х годов там участвует в традиции. Я думаю, Барыс на данный момент, по популярности нашей республики, это номер 1, конечно.
мен Барыстың негізі проект құрылғанда негізгі мақсаты қандай болды? КХЛ жеңу ма, әлде Қазақстанның атын осылай кең насихаттау ма, немесе жастар, жеткіншектер хоккейіне бір күш беру ма, бұл қандай болды сонда? Я, так скажу, наверное, не имею права сказать, какая цель была формирования этой команды. Да, но мы все видим, что это просто способствует приросту популярности не только хоккейных, в принципе, здорового образа жизни. Дети идут, это всем интересно это. Если вы представьте, если бы в Астане не было хоккея, хоккейного клуба «Барыс» зимой, ну, наверное, было бы не так, ну, что-то бы нам не хватало. Вот представьте, если следующий сезон не будет играть «Барыс», ну, чего-то лишат горожан, наверное, мне кажется. Бағана сұрауды ұмытып кеттім. Баскетболдың Астананың жылдық бюджеті қандай? 1 миллиард 200 миллионов тенге. Тенге. Да. Футбол командасының кіммен бірдей екен? Да, как республиканский клуб, но клуб играет в межнациональной лиге. Поэтому сравнить там с ЦСКА, либо с кем-то еще, ну, мягко скажем, неуместно, наверное. Табыс таба ма бұл? Трансляциядан, билеттердің сатуынан? Сложно, особенно в период, вот, который сейчас мы анализируем, пандемийный, это очень сложно. Возможно, если как-то улучшить и какие-то выставочные матчи играть в Алмате, где баскетбол, мне кажется, чуть другое внимание, другой интерес, то, наверное, что-то, динамика улучшится. Но на данный момент нет, вот только то, что имеется, спонсорские средства. Жақсы, Барыста енді көбіне көп біздің қара көздерімізбен бірге шетелдік азаматтар да ойнайды. Сол халықты кішкене не істейтін, біздің халық кейде бір клуб болғаннан кейін мемлекет қаржыландырып жатыр, біздің салық қой деген сияқты, неге мыналар ойнап жатыр, неге біздің өзіміздің қара көздер ойнамайды деген сұрақты қоятын. Өзіңіз де оқисыз ғой, білесіз ғой, көресіз. Конечно, да, об этом говорят. Тут современный мир, посмотрите, там, НХЛ, либо любой другой клуб, там, классно было бы, конечно, чтобы все мы там, все с одной семьи играли в одном клубе, какой-то там было. Наверное, было бы классно, но мне кажется, это невозможно. Но посмотреть там 5, 10, там, 7 лет назад Барыс, и сейчас в Барысе уже очень много местных воспитанников, астанинских, которые так, ну, как продукты школы Барыс уже совсем астанчане, совсем другой подход. Енді велокоманда туралы сөйлесейікші. Велокоманда жылдың басында бір шу шықты. Олимпиаданың чемпионы Винокуровты сол жердегі басшылық қызметтен алып тастады деді. Ел шулады, өзіңіз білесіз. Бірақ қайтадан келді, е? Было, да. В этом году, да, вот год еще не закончился сегодня, конец года. У велокоманды было 2 акционера, это казахстанская сторона и канадская компания Premier Tech. Да, было как в виде там спонсора, инвестора выступал. И вот на каком-то этапе в середине года там вот было принято решение прежним советом директоров клуба отстранить нашего прославленного там заслуженного гонщика Александра Винокурова. И он был отстранен, но впоследствии вот мы, когда взяли в управление клуб, стали вместе с федерацией, кстати, хочу сказать, что федерация велоспорта сейчас занимается управлением, и такой период, когда Казахстан опять забирал 100% участие в велокоманде, мы возвратили Александра Винокурова как генерального менеджера по спортивной части. Вы вернули, да, получается? Ну да, мы в эту работу провели совместно, пригласили, несколько раз встречались, и не то, что вернули, он просто продолжил заниматься тем, где по какому-то недоразумению оказался не удел, там пару месяцев мы его вернули, и, соответственно, он с Федерацией велоспорта сейчас они менеджмент выстраивают, и курироваться будет уже, чтобы сбалансированно работалось, и потому что клуб один такой, выступающий там во всех многодневках, там в главных там заездах, Тур де Франс, Джиро де Италия, Вуэльта, то есть такая тесная работа с федерацией, наверное, то, чего не хватало в последнее время этому клубу. Енді қазір спорт қорғана сол кезде қолдайтын болды, канадалықтар кетті ме, әлде олар да бар ма? Жоқ, олар кетеді. От 31 желтоқсаннан бастап олар кетеді. Тек қана спорт қоры қолдап отырады. Мы являемся учредителями, а Самрук Қазына это генеральный спонсор, генеральный партнер. Астана велокомандасы Винокуровке. Не үшін алып тастағысы келді олар басында? Сіздер сұраған кезде жауап болды ма? Там, если сейчас слушать, рассказывать, я думаю, это долгая история будет. Ну, так, если сказать, там, не сошлись характерами, либо там разная философия у людей. Там. Александр Винокуров, Астана командасы негізі Қазақстанда емес, Францияда орналасқан, е? Велокоманда? Yeah. Велокоманда базируется... Вот сейчас, кстати, это очень такой интересный вопрос, на самом деле вы задали, готовились к встрече нашей. Велокоманда базируется де юре, она в Люксембурге,
ввиду многих там причин, почему и как. Мы сами с этим вникали, изучали, все в Европе катаются, международная ассоциация там расположена, гонщики, там гонцы, они, соответственно, не знаю, сказать, к сожалению, либо к счастью, как большинство на данный момент составляли иностранцы. А вот сейчас мы хотим открыть здесь, в Казахстане, клуб, зарегистрировать. По крайней мере, хотя бы филиал. Вот сейчас над этим федерация вместе с фондом работаем. Қазақстанда да филиал ашылды, бұл Больше не қарым филиал, клуб да, бола ма? да. Молодежную команду мы открыли, кстати, Астана, Сейчас команда будет называться Астана Казахстан Тим. Раньше была, смотрите, такая история, Астана Про Тим, потом Астана Премьер Тех, буквально она назывался 21 год только. И теперь Астана Казахстан Тим. При этом также в системе велокоманды мы открыли Астана Казахстан Development Team. Это резервная команда именно наших казахстанских гонщиков подготавливать для основной команды, чтобы увеличить процент наших соотечественников, гонцов. Но номер один велокоманды в 2022 году будет Луценко, это наш прославленный гонщик. И вот сейчас смотрим, как мы откроем, либо здесь зарегистрируем. Там есть ряд юридических нюансов, требующих там согласования с Международной ассоциацией велоспорта, UCI. Там есть ряд, многих там по спонсорам. Там тоже велокоманда, надо сказать то, что очень приличную часть своего бюджета получает от спонсоров. И поэтому там много нюансов есть. Но тем не менее, вот постараемся зарегистрировать здесь, либо, по крайней мере, филиал открыть. Я өйткені мен байқауым бойынша бұл команданың көп базасы сол шетелде деп естідім. Александр Винокуровтың өзі де шетелде тұрады деп, иә, мысалы. Он находится в Европе в силу там объективных причин, то что сейчас подготовка, вот они на сборах в Европе находятся, и как начнут кататься весь сезон, все это будет в Европе происходить. Енді бұрындары біз білуші едік, Астана велокомандасы Евроспорттан көретін едік қой. Жетістіктері мықты еді. Шетелдік өздерінің де велошабандоздар да болады. Нибали, Ару, Кантадор, сұмдық. Үнемі Парижде кәдімгі почет круг жасап жүретін. Бірақ соңғы кездері байқалмайды, ондай? К сожалению, да, такого в последние годы мы не видели. Енді сіздер қолдау білдіріп жатсыздар, Тур де Франс, алдағы... Федерация сейчас тесно взялась за работу. Я думаю, сейчас постараются вернуться к славной истории этой велокоманды, чтобы из 3 мейджеров быть на подиуме хотя бы в одном из них. А то мы все соскучились. Вы правильно говорите, раньше по Евроспорту тогда, это было такое, да, все смотрели там Кантадор, там, это круто было. Наверное, постараемся, чтобы вернуть те сладкие ощущения. Болады дейсіз ғой, иә? Құдай қаласа. Енді біздің көрерменге бәрі ашық болу керек. Бұл велокоманданы ұстау өте очень дорогое удовольствие деп еститінмін мен, иә, негізі велокоманда. Конечно, это как конюшня, велоконюшня, там модно говорить. Конечно, дорогое удовольствие, но тем не менее, это массовый вид спорта, кстати. Вот, и от того, что мы какое-то время, там, лет 15 назад создалась велокоманда, вот прежним президентом Федерации Даниалом Ахметовым. И если сравнить вот за 15 лет, велоспорт по-настоящему стал массовым видом спорта. Вы видите, сколько катаются людей. Школ детских по велоспорту открылись. Представляете, а это же целая культура, это там совсем там формирование, там, это формирование здоровой нации в том числе. Қандай бюджет сол кезде биылға енді? На предстоящий год сейчас вот обсуждается, там очень большую долю бюджета вложит Федерация велоспорта, ее президент вложит. Сейчас вот идут переговоры, я думаю, должно быть все. По крайней мере, сохранить клуб, чтобы был он в топе мировом. Енді болашақта келесі маусым енді қыс бітеді. Наурыздан басталып кетеді велогонкалар, иә? Қателеспесем. Наурыз. Сейчас, да, сборы там уже будут, ближе к весне туда уже начнутся эти гонки. Нәтиже күтейік, өйткені біз Астана велокомандасын ұмытып кеттік, негізі бар ғой, кәдімгі кейде андысында көріп қаламыз. Да, я тоже обратил внимание, да, на самом деле, что-то немножко уже соскучились по успехам Астана велокоманды. Надеюсь, в 2021 году будем слышать. Приложим, по крайней мере, все усилия для этого. Жақсы, сол сәтті күтеміз қатты. Рахмет. Футбол! Сіз келгелі біраз өздеріңіз басқаратын спорт түрлерінде ауыс-түйістер өте көп болды. Жаңа қызметкерлер келіп жатыр, жаңа өзгерістер, жаңа көзқарас, жаңа азаматтар келіп жатыр. Футбол Астана ғой енді. Астана туралы. Енді Астананың дауы көп, жыры көп. Былтырғы маусымы енді білеміз қалай болды. Осының алдында Абзал Бейсебеков те келді, Сыржан Благоевич те келген болды. Оның алдында да біраз футболшылармен де сөйлескенбіз.
былтырғы оның алдындағы маусымдар кішігірім ақсаңдады Астана, иә, өзінің көшбасшылық орнын беріп қойған болатын. Қайратқа берді, былтыр биыл енді Тобылға берді. Биыл жаңа бапкер келді, Сыржан Благоевич. Осы қателеспесем 7-8 қаңтар оқу жаттығу жиынына Түркия еліне кетеді. Биылғы маусымдағы тәбеті қандай Астананың жалпы? Биылғы маусым чемпиондық маусым жасайын деп жатсыздар ма? Өйткені спорттық қор тікелей осы Астананы өз қарамағына алды, өзі Астананы қолдайды. Қандай мақсат? Астана болашақта біз қандай Астананы көреміз? Еврокубоктарда топ жаратын Астана ма? Әлде Қазақстан біріншілігінде Қайрат пен Тобылдан кубокты қайтарып алатын Астана ма? Может, встречу, вы так сказали, футбол, почему так сказали, что прям такая самая горячая тема, да? Да, самая горячая тема, өйткені біздің подкасттар көп жағдайда футбол туралы болады ғой. Мы до этого как прелюдия все было, вот это, велокоманда, баскетбол, тут раз футбол. Білесіз, ну, в фонде, да, у нас даже вот в этом году так, вот клубы мы в конце июля буквально приняли, там много работы со всеми клубами, там коллеги сейчас слышал, шутят, там было у фонда там 3 клуба, 2 нормальных, 1 футбольный. Ну, не, на самом деле футбольный клуб, я думаю, вы правильно заметили, что он такой самый масштабный из всех и самый привлекательный. Обсуждаемый. Обсуждаемый, со славной историей, поэтому, хотя очень короткое существование клуба, но в принципе очень результативно. И от задачи, которую вы сказали, ну, задача одна — выиграть чемпионат, это даже не обсуждается, и выйти ну, мы, конечно, детально с руководством клуба будем обсуждать, с главным тренером, и 7 января начинается первый сбор, команда проведет его, ну, там, в теплых краях будет готовиться, в Турции, как все наши футбольные клубы. В этом году сезон очень рано стартует, Суперкубок уже 15 февраля начнется, поэтому буквально через 1,5 месяца футбольный сезон начнется в Казахстане. Задача одна — выиграть чемпионат. Қолдан келе ма? Ну, конечно, келет. Ну, посмотрим, встретимся в ноябре. Қараңызшы, сіз енді спорт қорын басқарасыз, енді басқа да ұйымдар бар. Бізде футболда кейде бір ашықтық жоқ деп жатады, кейде алдын ала чемпиондықтың тағдыры шешіліп қояды дейді, кейде төрешілер қысып тастайды дейді. Кейде үлкен қаражат жүргеннен кейін, мысалы, кімнің қаражаты мықты, қай өңірдің әкімі мықты, сол чемпион қылады команданы деген сияқты, немесе қай жерде чемпионат өтеді, сол жердің командасы жеңеді деген сияқты әңгімелер бар да. Сіз осындайларға байланысты бір өзіңіздің ойыңызды айтыңызшы, біздің футбол туралы жалпы. Біздің футбол туралы не ойлайсыз? Біздің футболға не жетіспейді, не керек? Ну, я думаю о нашем футболе, да и вообще о футболе в целом. Любой, может, говорит и знает пути, как стать там чемпионом мира, выиграть там Лигу чемпионов. Я не знаю, ну, масштабно что-то там советовать, говорить. Я не знаю, нам бы вот с футбольным клубом все привести в соответствие к стандартам, чтобы выиграть чемпионат, сделать действительно клуб, начать строительство академии. Вот эти наши основные задачи. Я имею в виду детской академии, мы хотим поэтапно это начать. Есть ряд таких концептуальных задач стоят. А чего нам не хватает в целом футболе, там совокупность целых факторов очень много, которые объективные, субъективные, ну, это долгая история. Академия деп қалды, Астана академия салайын деп жатыр ма? Мы планируем, это наша такая, для нас это основная задача, как учредителей, не как там руководство конкретного клуба, там, генерального, главного тренера, а вот наш как учредителя — это сбалансировать использование средств и начать поэтапное строительство детской футбольной академии Астана. Нұр-Сұлтан қаласында. Ну, конечно. Жер бар ғой, иә? Вот работу ведем с Акиматом, уже несколько раз встречался как учредитель в Акимате, с руководством Акимата, и проговариваем все вопросы. Сейчас клуб готовит определенные задания технического характера. Өйткені Астананы осы күнге дейін сынаса, бір ғана нәрсемен сынайтын. Академиясы жоқ, немене бөле, ақша көп табады, Европадан, УЕФАдан түседі, қаржыландырды, президенттік клуб еді ғой енді кезінде, иә? Алады, неге академия салмаған, чемпион болған түсінікті, бірақ ертеңін ойламай ма деп жүрді. Ал бітті, мысалы, сондай жағдай келді. Клубта ақша болмай қалған кездер болды ғой. Қарыздан қарыз, соттан сот. Сол кезде мықты ойыншылар кетіп қалды да, академиясы жоқ, академияда жоқ. Не болды дейді, айтып жатыр, кезінде қыстың қамын жаз ойда көреді, академия салу керек еді, мысалы. Бұл академия қанша уақытта салынады? Тут не хочу, чтобы, Нурике, вы сейчас поймали меня на каком-то слове, такой деликатный момент. Многое говорилось, да, там клуба нет академии, нет того, нет того. Но у клуба был результат, в принципе, клуб-то всего там 10, там, 15 лет, там, существует очень немного, и если мы начнем в этом, вот, в 22 году поэтапно строиться, то явно растягиваться не будет, но в ближайшие годы
То есть... Қайраттыкіндей бола ма академия? Или поскромнее? Ну, есть несколько нюансов, там я не могу сказать, я бы хотел, чтобы было, да, конечно, там, ну, много факторов есть, которые влияют. Наша задача, чтобы было там, были футбольные поля для детей, для основной команды, чтобы мы могли вести там полноценный тренировочный процесс, и это мы постараемся начать в этом 22 году, однозначно. Астананың биылғы бюджеті қалай болады? Былтырғыдай бола ма? 22 год находится в процессе, обсуждается, как что будет, и клуб привык жить, болельщики привыкли видеть лучшие там, европейские команды, а это требует соответствующего, ну, не только финансирования, управления, там много нюансов, которые на 22 год, я не думаю, что мы сможем удержать финансирование уровня 22 года, как бы мы это ни хотели, в любом случае будет понижение. Трансфер қалай болады? Благович, бәртеріңіз өздеріңіз шешесіздер, шетелдік ойыншылар келеді. Өйткені біразының бізде контрактысы бітті ғой Астанада. Жаңадан келеді. Түркияда көрсетеді оқу жаттығу жиындар қалай болатынын. Енді уақыт көрсетеді. Шыны керек, қазір директор Тастанбек Есентаев деген, Санжар деген мырзалар келді. Сіз оларға сенім білдірдіңіз. Солай ғой, Конечно, да. Неліктен оларға таңдау түсті? По генеральному директору, Тастанбек Есентаев, такой, по сути, министр спорта был. Это человек, имеющий научную степень, имеющий колоссальный жизненный опыт за плечами. И в период, когда где-то в турбулентной зоне находился клуб, ввиду многих там объективных, субъективных причин, принято было решение такое, назначить этого человека, чтобы привести клуб, так стабилизировать ситуацию. Я считаю, с задачей он справился. Сейчас мы уверенно смотрим в 22 год. А по Санжару Сейтказину, это уже... Каспийден келді ол кісі. Это Каспий, да, но это уже решение генерального директора, которое было поддержано фондом, безусловно. Каспий играл в такой привлекательный футбол. До первого круга. До первого, по крайней мере, все знали о Каспии. Правильно, мне кажется, я, конечно, не погружался в деятельность клуба, но мне кажется, процессы были выстроены там достаточно серьезно, с учетом возможностей клуба Каспий. И поэтому то, что сейчас бывший генеральный директор Каспия находится у нас в виде исполнительного директора, я не считаю, я это вижу и знаю, идет на пользу нашему клубу, 100%. Біраз соттарды жеңіпті, Соттар болған бәрін Каспий ма или кто? Жоқ, Астана. Это мы уже Каспий. Не, Астана. Біраз соттар жеңіпті, шешілмейді, күрделенген мәселелер көп болыпты. Бәрі аман-есен бітті. Қазір Астанадан банды алып тастады ғой. Бан, да, условно имеется до 31 января, там по дорожной карте должны выполнить. В принципе, все идет по плану. Клубу они уже детально работают там и в контакте с УЕФА находятся. Никаких жалоб от игроков пока не поступало, ФИФАдан, УЕФА хат жазып ештеңе жоқ қой, все решили же? Есть, это процесс, есть, да? Видите, болезненные вещи были, расставания болезненные, там, несовпадения, это жизнь там где-то. Так сказать, что всех удовлетворили, все довольно, там, мы все теперь друзья в этом клубе, мы не команда, мы там кружок друзей, будет все классно. Нет, там всегда есть кто-то недоволен, что на скамейке сидит, кто-то недоволен, что там раньше у него контракт предложили в аренду уйти, кто-то там из администрации не рад, что уходит. Есть генеральный директор, есть исполнительный директор, которые должны справляться с этой работой. Мы постараемся, мы создадим условия, чтобы работалось, и там идеального такого не будет, чтобы, я думаю, даже там в Манчестер Юнайтед идеального ничего идеально никогда не будет. Могу ошибиться, надеюсь, не будете прикалываться. Жақсы, түсінікті. Енді сіз тікелей спорт қорының басшысы болғаннан кейін кейде бір клубтың, Астана клубында кейбір мәселелерден бейхабар болуыңыз мүмкін, сондықтан ары қарай ішіне кірігіп бір қатты сұрамай ақ қойын, өйткені оның арнайы клубтың директоры бар, солардан сұрағанымыз жөн шығар. Сіздің жалпы көзқарасыңызды, ойыңызды білейін деген мақсатта сұрап жатқаным ғой. Сіз ертең араласасыз ба? Ертең мына ойыншы керек, мына ойыншыны ал, мына ойыншы алма деп. Как бы хотелось бы, не хотелось, абсолютно нет. Есть у нас. Безусловно, мы должны смотреть, чтобы все было в заданных нами так называемых коридоров, лимитов, с учетом оптимизации. Бюджет, к сожалению, идет вверх,
падает вниз, скажем так, оптимизируем. И поэтому смотреть в этой части, конечно, буду, а рекомендовать там, возьмите того игрока, либо этого, ну, просто язык не повернется, там есть компетентные люди, тренер, там, спортивный директор. Ну, и сейчас новый спортивный директор вот, с сегодняшнего числа приступает к работе. Я думаю, они там справятся с этой работой сами, кого биыл чемпион болуға бір кедергілер жоқ дейсіз ғой. Кейде мысалы төрешілер кедергі келтіреді, кейде командада қарыздар, кейде мысалы алдында Тихонов болды, Благовичтің өмірі төрешілерге жалғыз етіп жүретін, иә. Немесе там нас убили, нас убивает, бір нәрсе. Ну, только такие мы интервью читали, да? Ну, не знаю, я комментировать не хочу, но всегда это удобно говорить, и не в честь там, того тренера. А в целом, любой футбол, там, откроешь сайт, смотришь, там тот недоволен, этот судья, все. В сухом остатке остается результат там, на табло, там, как говорится, и дальше посмотрим. Сізге енді жанкүйер ретінде, сіз қызметтен бөлек, сіз жанкүйерсіз. Қазақ спортының жанкүйерісіз. Мен сіздің инстаграмыңызды байқап жүрмін, қарап жүрмін. Барысқа көп барасыз. Барыстың ойыны. Өйткені ол там зрелищно, да? Да, там культура, атмосфера. Да, атмосфера. Велокомандымен де барсаңыз таңғалмаймын, Тур де Франс. Там тоже атмосферная, я знаю. Приглашаю вас. Я там ни разу не был, кстати. Я тоже ни разу не был. Мечта есть. Приглашаю вас. Рахмет. Соған барайық. Может, круг почета увидим с вами. Сол күнге жеткізсін. Баскетбол тоже такой жақсы спорт түрі. Біздің Астанада Еврокубоктарда болельщиктер бар да, ал ішкі чемпионатта өзіңіз де байқайтын шығарсыз. Жанкүйер жоқ. Сіз байқайсыз ба сондайды? Ішкі чемпионатта Астана мысалы өз алаңында Қазақстан чемпионатында бір команда қабылса, жанкүйер жоқ. Бір. Пандемия. Жанкүйер жоқ. Екіншіден, ішінде инфраструктура деген кезде, мысалы сен барсаң, тамақ ішкің келеді. Бір жақсы демалыс алғың келеді. Ол қарастырылмаған. Хот-дог пен мұздай кола, как бы ол қатты проблема. Сонда бір кішкене әлде ол сіздердің нелеріңізге кірмей ме? Қараматтарыңыз. Как кормить крет, конечно, это конечный, там, отвечаем и за результат, за все вот эти процессы, которые вы говорите, чтобы комфортно было зрителям. Астана аренаның с детьми прийти, посмотреть, да. Скажу так, мы знаем об этих. Не скажу, что это прям большая проблема, там, отсутствие там, питания или там, должного питания. Но мы знаем, что есть куда нам стремиться и улучшать, чтобы привлекать зрителей. Мен мысалы Астана қаласында тұрамын, мен Астана матчына барғым келеді. Мен барғым келеді. Мен ішкі чемпионатта барғым. Ақтөбеге қарсы ойынға барғым келеді. Мен білем, ол жаққа барған кезде қазір мен тамақ ішетін жер жоқ, отыратын жер жоқ, дұрыс, адам аз болады, реклама жоқ, шоу элементтер жоқ. Мен үйден көре салғаным дұрыс. Ютубтан ба, ПФЛ КТВ-дан ба, Қазспорттан ба. Өйткені разница қатты жоқ. Мен үйде диванда отырып, оны өзім сусындарымды алып отырып көре аламын да. Ал стадионда бір атмосфера жоқ та. Сол жағында қарастырып қойсаңыздар, мысалы, стадионның айналасындағы, мысалы, бір тоже инфраструктураны, кішігірім, бала шағасымен барады. Это праздник қой, демалыс қой. Это безусловно праздник, да. Создать условия, это большая задача для нас, чтобы вывести там на такие стандарты организацию домашних матчей, чтобы это стало там семейной традицией, чтобы вот вы ждали, и когда вставал вопрос посмотреть на диване или пойти туда на стадион, чтобы даже не задавали такой вопрос. Не хочу ничего обещать, говорить лозунгами. Сейчас мы все сделаем, все будет, проведем там межпланетный шахматный турнир. Ну, будем стараться. Будем стараться. Жақсы. Биыл ұлттық спорт соңына қарай қояйық, және жеңіл атлетика бар. Оны кейінірек қояйын. Тағы бір кеше мен Қайрат Айтмолдаұлы Оразбеков мырзамен сөйлестім. Қайрат футзал клубының президенті. Бір жағымды ақпаратын естідім. Өйткені бізде футзал, білесіз, үлкен жоғары серпіліс алып отыр, даму қарқын үстінде. Барлығы жақсы көреді футзал, бірақ қаражат жоқ, көп мүмкіндіктері жоқ. Сіздер Қайрат футзал клубын, спорт қорын қарамағына алыпсыздар. Сол туралы айтып берсеңіз. Бұл қалай болды, қалай таныстыңыздар, не себепті қызықтыңыздар Қайратқа, ұсыныс қайдан болды? Футзал в завершающем году, конечно, национальная сборная. То, что они сделали, какие эмоции, какое чувство гордости подарило, это все способствовало тому, что на этот вид спорта обратили самое такое пристальное внимание. Я думаю, даже далекие люди от спорта, и всем стало интересно, что такое футзал. А футзал на самом деле это один из самых доступных и массовых видов спорта, который в каждой школе, я надеюсь, в каждой школе, не знаю, сколько, 7 тысяч школ, да, у нас по стране есть спортзал, где можно вполне достойно играть там, на уровне там, детей, там, начальных школ, классов, футзал.
И успехи этого клуба поспособствовали тому, чтобы руководство спорта страны было принято решение для того, чтобы сохранить заданные стандарты, такие уже крутые традиции казахстанского футзала на высоком уровне. Какая-то такая гарантированная подушка финансовая для этого клуба нужна, чтобы, я считаю так, чтобы сохранить прекрасную инфраструктуру, которую Кайрат Айтмолдаевич с коллегами, с партнерами создал в Алмате, вот там недавно был, сохранить клуб на том уровне, который там играет в Европе и сборной. Поэтому поступило такое предложение, чтобы вошел в перечень так называемых приоритетных проектов фонда, и с 2022 года, вот мы уже начали там, являемся ими такими генеральными партнерами. Бұл жерде бір сұрақ бар, мен зерттеген кезде биыл енді біраз ойыншыларын арендаға беріп жатыр Қайрат. Дугластан бастап біраз кетіп жатыр, біразның биыл осы желтоқсаннан кейін контрактысы аяқталады. Көпшілігі ойлап жатыр, бұл енді клуб кішкене бюджетін үнемдеп жатыр деп. Кішкене жаңа маусымның алдында кішкене бір разгрузка дей ма, не дейтін еді ондайды өзі, бюджетін тазартып жатыр деп. 2 миллион екен бюджет Қайраттың. Футзальный Қайраттың бюджеті 2 миллион доллар деді. Менің естуім бойынша. Там разгружают, либо не разгружают. Я сейчас не могу сказать, потому что мы являемся сейчас, становимся вот в процессе генеральные партнеры в операционку клуба, где выстроены все процессы там корпоративные на, я считаю, на самом высоком уровне. Иначе они бы не достигали таких результатов. Мы туда, не то что не лезем, мы даже не собираемся. Сіздер қалай көмектесіздер оларға? Финансово. Хотим, не то что хотим, мы помогаем уже финансово. И с 22 года мы будем генеральными партнерами. Генеральными спонсорами. Қараңызшы, Асхат Рашидұлы, мысалы Қайрат кеше Айтмолдаевичпен сұраған кезде Қайраттың таза футзалға, ойыншыларға, клубқа бөлетін ақшасы 2 миллион деді. Ал шетелдегі Бенфиканыкі мысалы 8-9 миллион деді. Футзальный Барселонаныкі 10 миллион деді. Бенфика мен Барселона чемпиондар лигасының 4-дің кубогында жылда өнер көрсетеді. Біздің Қайрат 2 миллион болса да, әйтеуір Бенфиканы жеңіп, кейде 4-дің кубогына бір кубокты тастап шығып отырады. Енді сіздер, менің пайымдауымша, сіздер Қайраттың бюджетін сол Барселона, Бенфика сияқты жасап бересіздер ме? Олар үнемі топ клуб болу үшін әлде бұрынғыдай сол 2 миллион орын толықтырып отырасыздар ма? Такой вопрос вы задаете, конечно. Такие клубы называете и такие суммы. Скажу так, в проекте 22 года, как мы это планируем и как мы это видим, клуб, футзальный клуб Кайрат приумножит свой бюджет, скажем так, приумножит, и у него созданы будут очень высокие условия для того, чтобы сохранить традиции. 3 трансфер жасаймыз деді, 2 топ, 1 молодой. Демек, амбициясы бар болашақта. Қайрат біз жақсы көреміз барлығымыз. Қайрат біздің, білмеймін, это все. Для футзала, конечно, это сейчас тоже национальный бренд, вот мы говорили о том, что. Сондықтан, құрметті достар, сіздер дұрыс түсінбей қалмаңыздар. Спорт қорының мақсаты біздің ұлттық брендтерді қолдау. Соларды қаржыландыру, соларды нәрлендіріп отыр. Ойлап қалмаңыздар, ауылдағы спорт, неге Қайрат, неге былай, неге аймақтардағы деген сияқты. Өйткені спорт қорының негізгі миссиясы сол нәтижеге қол жеткізіп, Қазақстанның атын шығарып жүрген спорт түрлеріне қолдау көрсету. Осы жағын біліп алыңыздар, ертең артық сұрақ болмас үшін. Дұрыс қой? Конечно, у нас, сколько там, порядка 30 федераций, 40 федераций по видам спорта, которым мы на проекты, на уставную деятельность, на подготовку детско-юношеского резерва, не резерв, детско-юношеского спорта, выделяем деньги, это все же идет в республиканский масштаб. Мы просто сейчас о частностях, о клубах говорили, а почти все федерации конечно, мы не 100%, кого-то 100%, кого-то на 10%, кого-то только на 2% финансируем, но прикладываем руку именно вот там, что это республиканский эффект имел. Волейбол жоқ, Волейбол, бар, федерация волейбола есть, да. Сіздер де қолдайсыздар ма спорт қоры? Мы не являемся ихними прям 100% спонсорами, но я считаю, существенную часть мы оказываем поддержку. Волейбол да бар, түсінікті. Жеңіл атлетика, сіздің инстаграмыңызда біз өте көп көрем. Жеңіл атлетика, біздің арена салдық, біз қателеспесем, Қазақстан 2024-ке үміткер ма сондай, Болған үміткер, но, к сожалению, в упорной борьбе проиграли Глазго и Шотландия. Да. Но хочу сказать то, что Сначала мы стали номинантами, это большую работу была проведена, пройти все эти комиссии. Потом стали кандидатами только 3 города, это Торун, Польша,
Глазго, Великобритания, там, Шотландия, ну и мы. Ну, построили такой манеж. Көрдім, государство. әдемі, иә. Это просто шикарнейший. И сейчас такая... Кім салып берді оны, қай организация? Мысалы За бізде. средства самрухазна было построено, инициировано там федерация. То есть много нюансов преодолено. И в результате такой шикарный манеж, где сейчас понемногу начинается жизнь легкоатлетическая вокруг этого манежа. Приглашаю вас на реке уже через 1,5 месяца пройдет чемпионат Азии в помещениях по легкой атлетике. Да, это впервые в истории нашей страны по легкой атлетике такого масштаба соревнования будут проходить. Активно готовимся сейчас. Сіз ол жерде лауазымыңыз басшысыз ғой, федерацияның? Нет, там генеральный секретарь. Генеральный секретарь являюсь, да, как сказать, представительские функции максимально стараемся. Ну, федерация легкой атлетики. Легкая атлетика — это королева спорта. В принципе. Что еще говорить? Все виды спорта, футзал. Сіздер жақсы қолдап отырсыздар ғой, негізі жеңіл атлетиканы, Может, хотим еще больше, но максимально, чем можем, конечно. Потому что это вид, это сердце олимпийского движения. Рыпаковадан кейін бізде кейде алаңдайды да, адам шыға ма шықпай ма спортшылар. Сіз сенесіз ба, келесі олимпиадада Рыпакованың орнын басатын жеңіл атлетикадан медаль алып келетін азаматтар бар деп? Я в это верю, не могу гарантировать, но я в это верю, мы стараемся работать. Был определенный такой пробел вот в переходе поколений, когда легкая атлетика, ну, немножко там требовал себе другого внимания, которое, наверное, не получилось. Сейчас мы стараемся это так, чтобы спортсмены появились, что вид спорта стал привлекательным, поэтому проводим чемпионат Азии. Вот в уходящем году вот FIFA в футболе, в легкой атлетике это World Athletics называется, самая большая, ну, одна из самых больших международных организаций, там 220 стран членов. И Continental Tour в этой организации имеется. Единственное в странах СНГ, в этой серии мы проводили турнир. Вот мемориал Касанова, наверное, вы слышали. Бронзовый уровень в Алмате. Это тоже вот такие вещи. Стараемся привлечь внимание к легкой атлетике, создать условия. Әйтпесе, бірақ сол жақта біздің жеңіл атлетшілердің жағдайы жасалған ғой. Мысалы, тұрғын үймен қамтамасыз етілуі, премиялары, айлықтары дер кезінде түсіп тұрады ғой, негізі. Шетелге дер кезінде барып тұрады ғой жарыстарға дегенім ғой. Нет, Кейде бізде мысалы ойлаймыз ғой, сізге нәтиже болмаса, значит, вот эти требования не выполняются деп ойлайды ғой бізде азамат. Если нет результатов, значит, вот эти требования не выполняются, и поэтому нет результатов деген сияқты. Там много факторов. Конечно, там имеется... В принципе, я хочу сказать, и со стороны Олимпийского комитета, и со стороны федерации, и со стороны местных исполнительных органов условия созданы. Конечно, хочется, чтобы было лучше, но я считаю, необходимые условия абсолютно созданы. Тем не менее, там где-то вот все решают кадры же, человеческий капитал. Где-то вот у нас не хватает сейчас в подготовке тренеров, мы проседаем. Там, и от этого притока в вид спорта нет. Тем более век, когда все увлекаются таким каким-то зрелищным, там где там интереснее, тот же хоккей, мы говорим туда. Мы должны конкурировать с этим видом спорта, и поэтому проводим такие мероприятия, чтобы, мне кажется, мы немножко стабилизировали ситуацию, и внимание к легкой атлетике уже чуть-чуть другое. Жақсы. Өйткені дұрыс айтып жатсыз. Мысалы, осындай жарыс додалар өткізуге мүмкіндік алу, соған қатысу үміткер болудың өзі импульс береді. Импульс береді, бір қадамдар жасалып жатыр, арена салынып жатыр. В Ускомане какой манеж, пристройку президент федерации какой. Там просто, я считаю, кузница должна быть, кадров. И здесь, в Астане, сейчас в Алмате начинается строительство такого. Ауылдарда көп салыну керек сияқты, өйткені қатты жүгіретіндер де, қыз келіншектер, қыздар, жасөспірімдер, балалар көп қой ауылда. Мысалы, ауылдағы спартакиадалар, солардан бастаса, өзіңіз айтып жатсыз, массовый спорт. Ауылдағы спартакиадалар, мектеп арасындағы, ауыл жастар арасында спорт. Сол жақтан шығатын сияқты менің ойымша, мықты жүгіретіндер, мықты атлеттер, марафоншылар барлығы. Қалай ойлайсыз, қаладан емес? У нас конечно, талантливая нация, талантливые ребята, тем более в ауле есть там. Просто сделать вид спорта нам нужно более привлекательным, чем там. Мы немножко привыкли там больше бокс, больше единоборства, больше, да. Вот именно легкую атлетику сейчас такая задача у нас стоит, чтобы привлечь, увеличить популярность. Онда арнайы өздеріңіздің бағдарламаларыңыз бар ғой, Конечно, работа. Те же проведение таких чемпионатов, это очередной импульс. Строительство манежа. В Алмате, я сейчас сказал, будет такой же манеж в 22 году начинать строительство. Не прям такой же, конечно, но просто построив
манеж легкоатлетический, там же занимаются не только легкоатлеты. В легкоатлетике занимаются все абсолютно. Yeah. Там и борцы, и все будут. Поэтому это универсальное сооружение. Вот так вот, Нуреке. Ұлттық спорт. Ұлттық спорт. Ұлттық спортты көп көреміз. Бұл этноспорт дейді орысшасы. Да. Қазақша ұлттық спорт болады. Бұрын қауымдастық еді, қазір тек қана ұлттық спорт түрлері емес, ұлттық спорт қауымдастығы болып өзгерген екен. Бұл ұлттық спорттың мақсаты не? Біздің ұлттық тәлім тәрбиемізді, ұлттық санамызды, ұлттық идеологиямызды насихаттау ма, әлде кәдімгідей осы азаматтарды спортқа салауатты өмір салтын насихаттау ма? Я не являюсь членом этноспорта, Yeah. ассоциации, Бірақ но қолдайсыздар, да, иә. да, конечно. Но мое мнение, национальный спорт это такое, если у нас национальные виды спорта, если у нас имеется, это же богатство наше, это традиция, это идентичность нации. Поэтому если не помогать национальным видам спорта, то мы будем ущемлять самих себя. Поэтому это ключевое такое. Я, как сказал, в 2021 году мы значительно тоже оказали содействие национальным видам спорта. Это очень крутая история. Ол туралы алдына Рахат Жақсыбай келген, біраз дүние айтқан, спорт қорының да қолдау туралы, ол тереңіне өлмей-ақ қойық. Енді спорт қорының басшысы ретінде қаншама спорт түрлері бар көп. Шынымен де миды ашытатын қызмет сияқты менің ойымша. Адам шаршатып жіберетін, қажытып жіберетін. Бір спорт түрі түсінікті, бір спортты алып кетсең сол денемен. Мына жерде мен бағанағы қаншама спортта әрқайсының проблемасы бар, әрқайсысы. Как вот говорится, я не $100, чтобы всем нравится, да, вот фонд тоже на самом деле. Все хотят всегда с фонда получить деньги, получают там условно 1 тенге, а говорят, почему не больше 2, не дал не больше. И вот всегда это такая, она и такая, очень сложная работа, требующая там ежеминутного внимания, какой-то там такой дипломатичности, я не знаю, всем все объяснять каждый раз, это очень такая работа, что вы сказали, там столько видов спорта, и у каждого разный темперамент, характер, с каждым нужно разговаривать. Ләззат аласыз ба өз жұмысыңыздан? Конечно. У нас стоит задача, я считаю, ту работу, которую мы за 1,5 года проделали, и вывели на новый стандарт работу организации, дай бог удержать и увеличить эту работу. Бұл кімнің идеясы спорт қорын құру деген? Да как-то коллективно, вы имеете в виду название спорт қоры? Жоқ, жалпы идея осындай болу керек, спорт қоры қолдаңдар деген сияқты. Осы жаққа ақша құйыңдар деп. Министерство культуры и спорта, конечно, это их идея, их законопроекты. Соответственно, не то, что их это, мы вместе работаем по направлениям, по приоритетности, это все в тесном сотрудничестве. Сондай-ақ спорт түрлерінен бөлек жеке дара спортшыларды да қолдайды екенсіздер. Фируза Шарипованы көріп қалдық. Индивидуально, да, и Данияр Елеусинов, конечно, индивидуально, да. Теннің кештерінде сіздер өткізесіздер, иә? Шоу Дениса Тена, я не говорю 100%, существенную долю мы оказываем. Классное было мероприятие, к сожалению, не был в городе, чтобы посетить, очень большой резонанс зрительный вызвало, такой положительный. Боксшылар қалай таңдайсыздар? Неліктен сіздер Фируза Шарипованы таңдадыңыздар, неліктен Данияр Елеусинов? Бізде көп қой деген ғой кәсіби боксшылар. Это чемпионские бои были, которые у Фирузы вообще там на кону стояло там столько поясов и представляют. Конечно, они индивидуальные спортсмены, там занимаются профессиональным спортом, но тем не менее для того, чтобы оказать какое-то содействие, мы не 100% финансировали их подготовку или организовывали вечер бокса, поэтому индивидуально с ними работали для того, чтобы достойно представили нашу страну. И я считаю, это даже несмотря на то, что Фируза проиграла, ей это удалось. Все раунды простояла, очень динамично боксировала. Данияр? Данияр, стал чемпионом. Сейчас поздравляю. Жақсы, енді көп қой айтатын. Тағы да кімдер қолдап жатсыздар жеке дара спортшылары? Мен білетіндерім сол үшеуі ғана екен. Тағы кімдер бар? Из крупных, а так индивидуально, внутри федерации все находятся. Просто мы с ними напрямую подготовили их, имеется в виду, оказали содействие в подготовке к боям, а внутри федерации многие получают стипендии, именно детско-юношеский спорт. Спортсмены получают какую-то дополнительную там поддержку, как-то индивидуально, чтобы с этими двумя. А паралимпиадашылар бар ма сіздердің қолдауларыңызда, әлде жоқ па? Бар, конечно, есть. Вот в этом. Не хочу, чтобы как хвастовство звучало, но мен сұрап жатырмын, өйткені барлығы білетті спорт қоры, немен айналысатын мен сол үшін бәрін сұрап жатырмын. Параволейбол, парадзюдо, Сурдлимпийская федерация хоккея,
небольшую помощь к Паралимпийскому комитету самому, там, Special Olympics, то есть, очень в разы, конечно, такого, с ребятами встречаюсь из этих федераций, благодарность выражают, и сам посещал. На одном открытии, кстати, были вместе, по пара-дзюдо, поэтому развитие инклюзивного спорта, это, тоже наша, не то что задача, это наша обязанность, если мы распределяем. Наша цель распределять средства сбалансированно. Безусловно, олимпийские виды спорта, федерация, это там ключевой, массовый спорт ключевой, там, потом национальные виды спорта, инклюзивный спорт, это все так в совокупности дает одну большую картину спортивного движения Казахстана. Жақсы. Қызық, өте керемет, өйткені көрініп тұр, өз жұмысыңызды жақсы көретін адам екеніңізді, уақытша жүрген адам емес екеніңізді, осы жерде бір карьерный рост үшін немесе бір трамплин үшін көріп жүрген жоқ, кәдімгі ішіне кіріп кетіпсіз. Спортивкадан да көріп тұрмын. Мысалы, онсыз да түріңізде көріп тұрмын, адамдар спортқор екенін, бірақ кәдімгідей бір осыны киіп жүріп. Интересная работа, это по-другому никак. Мы погрузились в нее, Конечно, это не какой-то там конец пути, это начало пути, стандарты задали сейчас. Такие похожие фонды есть в Швейцарии, в Австралии, в Британии, в Новой Зеландии. Мы хотим следующим этапом соответствовать им, открыть там краудфандинг-платформу для того, чтобы там условный там Нурсултан Хурман и его команда, я же знаю, у вас есть, захотели поехать на какой-то чемпионат, вы скажете там, давай, Асхат, мы вот дадим там, хотим поехать там в Британию на какой-то чемпионат, у нас есть там 1000 тенге, я скажу, окей, давай мы на краудфандинг, если соберем там еще 1000 тенге, мы вам дадим 5000 сверху. И вы объявляете краудфандинг, мы сейчас над этой платформой будем работать, чтобы... такие, как современный Запад работает, хотим работать тоже так. Өте керемет екен. Жақсы. Қызық, біздің көрерменші... Керемет программа, или то, что в Британию у нас ездит. Сондай болатынында да қуанып отырмын, өйткені бәрімізге де ол қатысы бар дүние ғой. Шыны керек, бүгінгі біздің мақсатымыз, сізге шыны керек осы спорт қорын жалпы көрерменге таныстырды. Бұл не ұйым, қалай ұйым, қандай ұйым, спорт қорындағы басқасында жүрген азаматтың жалпы тұлғалық қасиеттерін ашу, ол сол өзі басқаратын спортты қолдай білдіретін спорт түрлерінен хабардар ма, қалай жаны ашиды, соның барлығын көрсету. Біздің мақсат осы. Бұл кіріспе деп қабылдаңыздар. Өйткені көп спорттарға жеке дара аз ғана уақытта тоқталып отырмыз. Кіріспе ретінде. Сізді азаматтар әртүрлі, мысалы біреулер айтады өте ақ жарқын, ақ көңіл азамат дейді, біреулер айтады қатал адам дейді. Сіз өзіңізді қайсысына жақын көресіз? Ақ жарқынсыз ба әлде қаталсыз ба? Так-то не хочу говорить о себе. Конечно, хочется говорить о себе только хорошее, я не знаю. Всем явно не угодишь, для всех хорошим и для всех плохим невозможно быть. Это везде же где-то какой-то баланс. Самое главное стараться выполнять свою работу профессионально, чтобы в результате был положительный результат. Вот на это стремимся. Мен бұл сұрақты не үшін қойып отырмын? Өйткені біздің осыдан 1 жыл бұрын подкастта бір өте қызық оқиға болған. Бір азамат біздің студияға келіп, жұмыстан шығып қалып, бізге подкастқа келіп сұхбат берген. Сол кезде біраз уақыт көпке созылмай сол сіздердің спорт қорына қызметке кіргенде, неліктен осындай азаматтар сізді қызықтырды? Сіз өз қол астыңыздағы қызметкерлерде басты назарда нені ұстайсыз? Олардан қандай қасиет көргіңіз келеді? Қандай қасиет көргіңіз келмейді? Бұл спорт қор деген ұжым ғой үлкен. Сіз өзіңіз көріп тұрсыз, энергияға толы, бір динамикаға толы, бір тынбайтын азамат екенін көріп тұрсыз. Өз қызметкерлеріңіздің бойына не көргіңіз келеді, не көргіңіз келмейді? Самое главное — это профессиональные качества, и, конечно, если они подкреплены какой-то порядочностью, это просто универсальный человек, можно даже сказать, это может быть универсальным солдатом. А о том человеке, который вы сказали, просто профессионал своего дела, который мы пригласили, и вот как раз ту работу, которую хотели бы увеличить в части там медиа присутствия и особенно увеличить наш документооборот, нашу работу вообще на государственном языке, придает эту работу. И вот эти качества, не только мы это, но мне кажется, любой здравомыслящий человек ценит, и любой здравомыслящий человек стремится к таким качествам. Жақсы. Ұжымыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Ұжымыңызға табыс тілейміз. Сізге де. Спорт қорының мүмкіндіктері арта берсін. Қол астына алатын спорт түрлерінің жағдайы жақсара берсін. Сәйкесінше біздің ел спорты
әлемдік деңгейде жақсы жетістіктерге жете берсін. Рахмет, Нұреке. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Рахмет. Сіз уақыт тауып, уақыт бөліп, бізге жалпы бүгін кіріспей ғой. Спорт қоры не екенін түсіндіріп бергеніңізге рахмет. Жалпы бізде әйтпесе көп сұрақ көп еді. Бұл не? Рахмет, Нұреке, что пригласили, задали такие вопросы. И Худай Халаса, через год встретимся, может, какие-то подведем итоги, может, в качестве также, что вот я здесь сказал, возможно, что-то. Да, что все использовано, записано. да, все записано, все сложено. Посмотрим. Сондықтан сізге рахмет. Спорт қорына табыс тілейміз. Жаңа жыл құтты болсын. Құрметті достар, бүгін бізде қонақта болған Асхат Рашидұлы мырза, біздің каналға жазылыңыздар, қолдау білдіріңіздер, коммент қалдырыңыздар, лайк басыңыздар, бөлісіңіздер. Жаңа жыл тағы да құтты болсын. Рахмет, Нұреке.